саламатсыздар ма азаттықта жаһан жаңалықтары әлемдегі және жақын аймақтардағы назарға ілінетіндей маңызды оқиғалардың шолуын ұсынамыз бүгін мәскеудегі қызыл алаң мың тоғыз жүз қырық бірінші жылғы үлгідегі әскери форма киген жауынгерлермен сол заманғы техникаға толып кетті соңғы оншақты жыл бойы кремль сол бір тарихи әскери парадты қайта қайта еске алуды дәстүрге айналдырды әскери парадпен театрландырылған қойылым кезінде қызыл алаңда қырық жыл өткен 15 минуттық шеру қаз қайталанды 73 жыл бұрын мәскеу осында әскери парад өткізу арқылы өзіне соғыс жариялаған нацистік германияға айбынын көрсеткісі келген сөйтіп қызыл шеру түзген жауынгерлер сол жерден тікелей майдан аттанған тарихи әскери парадтың бүгінгі театрландырылған көрінісінде т 34 және т 38 сегіз сияқты танкілер мен бірқатар ескі әскери техника да қызыл шығарылды ресей екі жылдан бері қарашаның жетісінде мәскеуде осындай шеру ұйымдастырып келеді украинаның әскері де қызу дайындыққа кіріскен бірақ мәскеудегі парадтан бір айырмашылығы киев шын соғыс жағдайына дайындалып жатыр украина армиясы екінші қорғаныс шебін құруға кірісті азаттыққа украинаның әскери телеарнасы ұсынған мына видеода киевтің ел шығысындағы сепаратистермен майдан шебінен жиырма шақырым жерде екінші қорған шебін құрып жатқаны көрінеді әскерилер окоп қазып зоттар салып әскери техникасы мен жауынгерлерін орналастырып жатыр украина әскерінің өкілдері екінші қорғаныс шебін бас штаб мақұлдап президент бекіткенін айтты офицерлердің сөзінше донецк мен луганскідегі сепаратист содырлармен қақтығыс тоқтамаған жағдай әлі тыншымай тұр биыл ресей қырымды күшпен аннексиялап алған соң украинаның шығысындағы екі облыс ресейшіл сепаратистердің қол астында қалған мәскеу бұл сепаратистерді заңды билік деп таниды киев оларды террорист деп қабылдайды украина әскері мен сепаратистер арасындағы қарулы қақтығыс кезінде төрт мыңнан астам адам қаза тапты екі мың он бірінші жылы мамырда ақш әскері пәкістанда жасаған арнайы операция кезінде террорист усама бен ладенді нақ мен өлтірдім деп мәлімдеген алғашқы америкалық әскери пайда болды қарашаның алтысы күні ақштың вашингтон post газетіне берген комментарийінде бұрынғы жаяу әскер роб онейл аботабадта болған оқиға кезінде атқан оғы бен ладеннің дәл маңдайына тигенін айтты бірақ онейлдың бұл мәлімдемесін америкалық арнайы жасақтың басқа бір мүшесі жоққа шығарады аты жөнін жарияламауды өтінген тағы бір жаяу әскердің сөзінше бен ладен тығылып жатқан бөлмеге басып кірген үш жауынгер оқ атқан пост газетінің жазуынша онейл өзінен басқа жауынгерлердің де бен ладенге оқ атқанын теріске шығармайды оның бұрынғы әріптесі мэт бисонет есімді жаяу әскер екі мың он екінші жылы қиын күн атты кітап жазып осы арнайы операцияны сипаттаған еді бірақ бисонеттің кітабында халықаралық деңгейде террорист атанып іздеуге ілінген осама бен ладеннің нақ кімнің қолынан оқ ұшқаны жазылмаған оның бұл кітабын жазу кезінде ақштың тыңшылық туралы заңын бұзуы мүмкін деп күдікке тексеруден өткені кеше мәлім болды Бисонет заң бұзбағанын айтады ал рооейлдың вашингтон постқа айтқан сөзі әлі ресми түрде расталған жоқ елді 27 жыл бойы үзіліссіз басқарған президентін өткен апта биліктен тайдырған батыс африкадағы буркина фасоның уақытша әскери жетекшісі генерал лейтенант исак зида болашақ азаматтық президент пен үкіметті сайлауды ұйымдастыру үшін ақсақалдар алқасы құрылып жатқанын мәлімдеді бұрынғы президент блэс кампаореден билікті қабылдап алған генерал Исақ Зидаға соңғы күндері ел ішінде де халықаралық деңгейде де қысым күшейген халық одан келесі жылғы қарашаға дейін президенттік сайлау өткізу үшін уақытша азаматтық жетекші мен үкімет құруды талап етеді зида қарашаның алтысы күні бұл дағдарысты шешу жолы ретінде уақытша президент пен үкіметті сайлау үшін беделді ақсақалдар кеңесін құру ұсынды елдегі жаппай толқудан соң блэс кампаори қазанның отыз бірі күні отставкаға кеткен ал Африкадағы одағы атты аймақтық ұйым уақытша билікке келген буркиналық әскер екі аптада азаматтық үкімет құрмаса санкция салатынын хабарлаған еді австралиялық жетінші телеарнаның видео операторын оған сұхбат беріп тұрған адам тонап мәшинесін айдап әкетті ең қызығы мұның бәрі оператордың камерасына жазылып қалған питер стир есімді австралиялық видеооператор оператор имунди қалашығында бір әйелге үйінде шабуыл жасалғаны туралы сюжет жасамақ болып сол жаққа қарай шығады үйдің сыртында ол джорди брукс деп хабарланған күдіктіге жолығып қалады күдікті әуелі видеооператорға шын мәнінде не болған айтып сұхбат беремін деп келсет. сосын күрт райын өзгертіп операторды тапаншасымен қорқытып оның көлігін айдап әкетеді іле шала жеткен полицейлер операторды көліктеріне салып алып тонаушыны қуып жетеді де жанар жағармай бекетіне бой жерінен қамауға алады жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша күдікті брукске суық қаруды заңсыз ұстады адам тонамақ болды және көл ұрлады деген айыптар тағылды бүгінгі жаһан жаңалықтар осымен тәмәм апта соңын қауіпсіз һәм өткізіңіздер тағы көнші, сау болыңыздар